Солтүстік Кореяның оңтүстігі Пхеньян провинциясы су тасқыны зардаптарымен әлі де күресіп жатыр. Баспанадан айырылған жұрт уақытша шатырларда паналап жүр. Жақында аймақта лай көшкіні жүріп, күре жолдарда басып қалды. Қазір кейбір елді мекендерге барар жол жабылған. Сондықтан тұрғындарға гуманитарлық көмекті жеткізу мүмкін болмай отыр. Ал халық азық-түлік пен ауыз суға аса мұқтаж. Айта кетейік, шілде айында солтүстік Кореяның бір бөлігін су басқан еді. Апаттан 169 адам опат болып, жүздегені із-түссіз жоғалып кеткен. Көптеген үйлер қирап, мыңдаған гектар егістік алқабы сел астында қалды.